Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші: отан деген, құдай деген, кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ келді ағы отау менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені бұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа Алатауға. Казахстан, мой любимый край. Все, что хочешь, здесь выбирай. Здесь есть народ, в нем есть душа. Моя родина так хороша. Все, что здесь, нигде не найти, по какому бы ни идти пути. В этом крае краше земля. Казахстан, как я люблю тебя. Люблю тебя за поля, те, что подарила нам земля. И закаты, и звезды в ночи, солнце дар, золотые лучи. Пение птиц тебя будет ласкать. Лучше края тебе не сыскать. В этом крае краше земля. Казахстан, как я люблю тебя. Қалың жұртым, қазағым, мақтан бүгін, жан сырыңды жайып сап ақтар бүгін. Мерейісте мерекең болсын құтты, сан ғасырлар жоғалтып тапқан бүгін. Тәуелсіздік тұғырың, еркіндігің, күмбірлейді күй болып шертілдінің. Келген жоқ қой бостандық бостан босқа, шын болаттай, қазағым, серпіл бүгін. Құлаш ұрды ғарышқа өркеніміз, бүгінменен басталды ертеңіміз. Арайлап аспаныма, арайлап нұр қаптады, өзіңдікі, өзгеге емес, өз төріміз. Моя родина моя светлая, под названием Казахстан. В нашем будущем ты безбедная, на планете ты великан. Будем жить мы, солнцу радуясь, гордо в прошлое смотреть, что пришлось нам, не оглядываясь, все преграды преодолеть. Будем с гордостью мы рассказывать, как мы делали первый шаг, и останется в синем золоте независимой страны флаг. Мұқағали Мақатаев, «Отан». Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті үнін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған «отан» деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, боз торғайы бол сырылдаған. Отан, отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүйгенің де күйік екен, отанды сүймеуің де күйік екен. Как пахнет Родина! Сухой травинкой, запутавшейся в волосах ребенка, сосновой веткой, горечью полынной или печалью в сердце погребенной, овечьим сыром, кофе ароматом, разлитым звонко в тоненькие чашки, дах-чаем, миндалем, душистой мятой, сегодняшнюю явью, сном вчерашним и жгучим криком чайки одинокой, или Чатырдага высотой снежной, старинной песней, музыкой далекой. Нет, пахнет моя родина надеждой. Алатаудай салмақ тұр иығыңда, аз емес қой ыстығың, суығың да. Алтын толы қазақтың қара жері, қалдың ау талайықтың көз қиығында. Көңілге ыстық, көзге нұр атыңғандай, адамзатты аялап шақырғандай. 2050 атты болашағың келе жатыр қолғап батырлардай. Тұлғасы бол, қазағым, бар биіктің, ән шырқасын әр күні жаңғырлықтың. Егер бола бер, Қазақстан, таңдандырар өзіңді мәңгіліктің.